Жыл басынан бері Алматы облысында 1725 жол көлік оқиғасы тіркелді. Салдарынан 212 адам көз жұмды. Ал 2290 адам дене жарақатын алған. Оның 335-і балалар. Облыстық полиция департаменті қызметкерлері жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жол көлік оқиғасының алдын алу мақсатында ұйымдастырылатын шаралар қатарын көбейтті. Қолданыстағы барлық жолдарға 1404 тексеру жүргізілді. Нәтижесінде анықталған кемшіліктерді жою туралы нұсқамалар жол жөндеу мекемелеріне жіберілді. Жыл басынан 4252 дана жол белгісі, 16 бағдаршам объектісі жаңартылды. Автокөлік жолдары мен жол құрылғыларын күтіп ұстау талаптарын орындамаған үшін 272 мекеме мен жеке тұлғаға жауапқа тартылды. Одан басқа полиция департаментінің тарапынан жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жол көлік оқиғасын алдын алу бойынша әртүрлі шаралар өткізді. Атап кететін болсақ, абайлаңыз балалар, қауіпсіз жол, жүк көлігі, құқық қорғау атты шаралар жүргізіп жатыр.